Кеш жарық эфирде Парасат майданы, студияда жұмыс істейтін мен Дархан Әбдіктөленұлы. Ал менің бүгінгі студиядағы қонақтарым заңгер тарихшы Марғұлан Ермағанбет және тарихшы Дархан Асқарұлы. Қош келдіңіздер. Бүгін қыркүйектің 26-сы, дәл осы күні 1968 жылы Правда газетінде, ал өздеріңіз білесіздер, Кеңес одағының тұсында Правда газеті коммунистік партияның басты органы, идеологиялық басылым. Мінекей осы газеттің бетінде Брежнев доктринасы деп аталып кеткен құжат жарияланды. Өздеріңіз білесіздер ғой, кеңес үкіметін сағынатын адамдар әдетте Брежнев кезеңін сағынады. Тоқырау кезеңі дейміз, бір мамыражай бейбіт кезең секілді совет адамдардың барлығы бір алаңсыз өмір сүрген. Бірақ бір нәрсені ұмытып кетеміз. Кеңес үкіметінің кезеңдерінде әртүрлі кезеңдер болды, бірақ ауған соғысы Брежневтің кезеңінде болды. Қанды соғыс, Чехословакияға әскер енгізу Брежневтің тұсында. Батыс тарапынан көп сынға ұшыраған осы Брежнев доктринасы, бұл Брежнев қабылдаған құжат. Демек, бұл құжат ашық түрде кеңес үкіметіне социалистік лагерь құрамындағы өзге, әсіресе Шығыс Европа елдерінің ішкі саясатына қол сұғуға және аймақтарына әскер енгізуге мүмкіндік берді. Бүгін осы Брежнев доктринасын талқылайық, бірақ алдымен қысқаша бейнематериал тамашалайық. 1968 жылдың 26 қыркүйегінде КСРО-ның Правда газеті әлемге жаңа саяси тұжырымдаманы жариялады. Тарихқа Брежнев доктринасы деген атпен енген идея. Оның мәні социалистік лагердегі кез келген мемлекеттің егемендігі шектеулі болуы мүмкін. Егер бұл елдің саяси бағыты социализмнен ауытқып, бүкіл лагердің мүддесіне қауіп төндірсе, басқа социалистік мемлекеттер ең алдымен КСРО оның ішкісіне араласуға құқылы деп есептеледі. Доктрина Чехословакияда болған Пражская весна реформаларына жауап ретінде туындады. 1968 жылғы тамызда Варшава шарты ұйымы әскерлері Прагаға кіріп реформаларды тоқтатты. Осылайша Брежнев доктринасы социалистік елдердің ішкі саясаты Мәскеудің бақылауында екенін нақтылап, келесі 10 жылдықта КСРО сыртқы саясатының негізіне айналды. Дархан, сіз тарихшы болғаннан кейін сізден бастайық. Алдымен тарихи контексті түсінуге тырысайық. Кеңес одағының өтірікші мемлекет болғаны енді бас ашық мәселе, дұрыс қой, Өйткені кеңес адамдардың естіген ұраны кеңес одағы бейбітшілік үшін күреседі дейтін, бірақ сөйте тұра әлемдегі Европадағы сол кезде көптеген террорлық ұйымдарды қолдайтын, соғыстарды қолдайтын. Жалпы конституцияның өзі, сөз бен істің екі бөліктігі конституцияның өзінде тұрды. Мысалы, Қазақстан Республикасының конституциясында, Қазақстан СССР-ның Советтік Республикасының конституциясында 13-ші бап болды. 13-ші бапта мынандай сөз болатын. Қазақстан басқа да одақтас республикалар секілді одаққа өз еркімен кірді, және өзінің дербестігі мен тәуелсіздігін сақтайды деген. Және 16-ші бап болды. Халықаралық ұйымдарға жүгінуге хақы бар деген. Естеріңізде болса, Жұмабек Тәшенов мынау 5 аймақты сақтап қалған кезде дәл осы баптарды пайдаланды. Есесіне одақтың конституциясында 72-ші бап болды. Кез келген республика өзінің тәуелсіздігін сақтайды және кез келген уақытта одақтан шығып кету хақы бар деген. Бірақ іс жүзінде бұлардың ешқайсысы жүзеге аспайтын. Рас қой. Олай болса 68-ші жылы онсыз да 200 саясат жүргізіп жүрген кеңес одағына осы Брежнев доктринасын қабылдаудың қандай қажеттігі болды? Бұл жерде, дұрыс айтып отыр, сөздің жаны бар. Мысалға, кеңес одағы өзінің халықтар достығының отаны ретінде көрсетті, бірақ өз халқын өзі депортациялады, өз халқын өзі ГУЛАГ жүйесінде ұстады. Ал 68 жылғы Прага көктеміне, немесе Чехословакиядағы коммунизмнің демократизациясына неге қарсы шықты дейтін болсаңыз, ол енді менің түсінігімде геосаясатта мына күшейіп келе жатқан батыстан, экономикалық тұрғыда прогрессқа кетіп баратқан технологиялық жақтан батыстан қалып қалмау немесе одан позициясынан айырылып қалмау мақсаты болды деп есептеймін. Өйткені өз ортасында социализмнен, коммунизмнен бас тартпаған, бірақ оның жаңаша дамуға жақын үлгісін енгізіп атқан Чехословакия бүкіл басқа социалистік елдермен тұтас кеңес одағының өзі үшін бұл баяу болса да, бірақ жарылысқа келетін бомба іспеттес көрінді. Және де Брежнев осы сәтте 55-ші жылы негізі қаланған Варшава келісім ұйымының әскерін сол жерге кіргізіп жіберді. Яғни бұл
кеңес одағының бүкіл әлемде бейбітшілік сақтауға тырысамыз, біз барлығына тек жақсылық әкелеміз деген сөзіне кереғар оның өтірік екенін көрсететін дүние болды. Және де Чехословакияда сол кездегі прага көктемінің ең үлкен бір факторы кеңес одағына ұнамайтын. Олар баспасөзде жариялылық және цензураның шектеуін қоя бастады. Сөйтіп, бұл кеңес одағы үшін зиян болды. Өзінің жүйесін сақтап қалу мақсатында болған басқа елдің ісіне араласу әрекеті деп есептеймін бұны. Қысқасы, біз бұл құжаттың пайда болуын Прагадағы жағдаймен тікелей байланыстырамыз. Прага көктемімен. Көрермендердің есіне сала кетейік, 68 жылдың қаңтарында Александр Дубчик билік басына келді және реформалар бастады. Реформалардың басты идеясы бұл адами келбеті бар социализм болатын. Демек, социализмді қирату емес, бірақ адами келбеті бар социализм қалыптастыру болатын. Бұл реформалардың нәтижесі осы құжат шығардан бір ай бұрын, тамыздың 21 күні Прагаға кеңес әскері кірді. Және де тағы қоса кететін, Чехословакия басқа социалист елдерге және кеңес одағының республикаларына қарағанда тағы бір ерекшелігі, ол батыс елдеріне ең жақын тұрған көрші блокқа, және де халқы басқаларға салыстырғанда емін еркін шетелге шығып тұру мүмкіндігі бар елдің бірі болды. Сол себепті оны өзінің алаңында ұстап қалу кеңес одағына өте маңызды болды. Марғұлан, сіздің пікіріңіз? Кейінгі кейбір ақпарат көздерінде сол жаңа тілге тиек еткен Чехословакия басшысы Дубчикте батыстың адамы деп та келтірген мәліметтер шығып жатқан. Жалпы утопия келбетін өмір сүрген Совет үкіметі негізі идеологиясы жалпы Варшава келісімі. Бұл енді идеологиясы социализмді ұстап тұру болғанмен, негізгі түпкілікті мақсат бұл Совет үкіметінің үстемдігін ұстап тұру. Олар шекарасын әлі тек қана осы Шығыс Еуропамен ғана шектелген жоқ. Кейін олар тіпті Куба сияқты басқа да елдерге дейін өзінің қолын ұзарта берді. Бұл негізгі Совет үкіметінің үстемдігін жүргізу мақсатында. Мен сұрап тұрғаным мынау, Брежнев доктринасында мынандай сөз бар, неліктен егемендігі шектеледі? Жаңа Варшава келісімдегі елдердің. Бұл негізінен, енді ол кезде социалистік лагердің ауқамы кеңірек болды, моңғолдар да жатты оған, солтүстік Корея да жатты, бірақ негізінен мынау құжат Шығыс Еуропа елдеріне бағытталған ғой. Және осы жерде құжатта мынандай сөз бар, егер социалистік жүйеге қауіп төнсе дейді. Бұл да демагогия, өйткені чехтар социалистік жүйені құртамыз деген сөз айтқан жоқ. Бұлар адами келбеті бар социализмді құрамыз дейді. Дубчиктің негізгі реформасы сол болды ғой. Жалпы экономикадағы өзгерістерге ұмтылу болды. Бірақ дегенмен енді бұл Брежнев кезінде басталған жоқ қой. Соны Варшава келісімі Хрущевтің кезінде қабылданған. Бірақ осының түрткі болғаны енді жалпы батысқа негізген экономиканы ұстанған Чехословакия. Ол дегенмен жаңаға социализм адами келбеті бар. Социализм дегенмен ішкі өзгерістер ұнамады. Мысалы қараңыздар, тарихты алатын болсақ, Чехословакия бірінші ел емес. 56 жылы Венгрия болды, путч болды. Оны венгр ұлтшылдар деп айыптады. Венгрлердің баяғы Германиямен одақтас болғанын беттеріне басты. Одан кейін Польша болды, дәл сол 56 жылы. Бұны да жаңағы поляк ұлтшылдар деп айыптады. Ал Чехословакия, Чех көктемінде, Прага көктемінде ұлтшылдық болған жоқ. Енді оны біз ойлаймыз, мен ойымша Шығыс Европа, мұнау егер Совет үкіметі тіпті қаласа, ол одаққа да кіргізетін еді оны. Тіпті жаңағы Чехтың кейбір билік өкілдері осы кіру жөнінде хаттары болған Чехтардың одаққа. Бірақ деген ішкі менталитеті бөлек ұлт, жаңағы Варшава келісімдегі Венгрия болсын, Румыния болсын, Чехословакия болсын, ГДР болсын, барлығы басқа менталитеттегі ұлт болды.
дегенмен. Біз қанша айтсақ та ұлтшылдық мәселесі ішінде болды. Бірақ дегенмен жаңағы совет үкіметінің үстемдігін ұстап тұру үшін олар қитұрқы әрекеттерге барып тұрды. Ол жаңағы Венгриядағы толқулар, жалпы Чехословакия толқулар, жалпы студенттер көп болды ғой ішінде. Олар адам құқығы көп тапталатын осы совет үкіметі ғой, былай айтқанда, соған қарсы болды, цензураға қарсы болды. Сосын экономикалық, мысалы, бізді 15 одаққа қарағанда, бұл Шығыс Европа елдері, Варшава келісімдегі, бұлар көш ілгері болды. Мен ойымша, ішкі толқулар жаңағы ұлттық мәселеде болды бұл жерде, және жалпы жүйелік мәселеде. Жалпы социализмге қарсы тұру кейіннен ақырын көрініс таба білді. Қысқасы, маған бұл бір мәселені айшықтайтын секілді, Дархан. Бұл жаңа айттық қой, кеңес үкіметінің идеологиясының екіжүзділігі. Жалпы, іс пен сөздің бөлектігі. Өйткені 72-ші бапта кез келген республика бөлінуге хақы бар дейтін, бірақ бірде-бір республика бөліне алмайтын, өз еркімен шыға алмайтын. Өйткені бұл республикалардың ерікті одағы болған емес ешқашан. Мәскеудің мәжбүрлі одағы. Бізге қатысты бұндай доктринаның жасалмаған себебі, өтірік баптың, 78-ші баптың тұрған себебі, біздің аймақтарымызда онсыз да кеңес әскері болды. Шығыс Европада шартты түрде олар жаңағы өз әскерімен тұрған секілді болды. Оны Польшадағы 81-ші жылғы жағдай дәлелдейді. Ярузельский кеңес әскерін кіргізуге жол бермеу үшін өзі әскери ахуал енгізді, поляк әскерімен, сөйтіп оккупациядан сақтап қалды. Ал шын мәнінде кеңес үкіметі бұл Ресей империясының жалғасы, өйткені империялық саясат ұстанған мемлекет, империя. Мәскеу өзінің империяның орталығы ретінде сезінді, және аймақтарды империялық әдіспен, әскердің күшімен, тек қана жаңағы таяқтың күшімен ғана ұстап тұрды. Ерікті бірігу болған жоқ, оның бәрі бос сөз болатын, дұрыс па? Өйткені өзіңіз айтып, біз жаңа мысалы Прага көктемі деп қысқаша ғана айтып кетіп жатырмыз. Бұл жерде Варшава келісім ұйымының әскерлері кірген кезде бір ерекшелік, сіз жаңа Польшамен салыстырып айттыңыз ғой. Чехословакияның өз әскері сол кездегі әскери дайындық жаттығулары бойынша социалист елдердің ішіндегі саны жағынан, танкісі, ұшақтар жағынан кеңес одағынан кейінгі қатардағы елдің бірі болып саналған. Бірақ дегенмен сол Чехословакияның өзінде қазіргі зерттеушілердің айту бойынша әскердің қозғалмау себебі біріншіден шарт ұйымының әскерлеріне төтеп бере алмайтындығы, ол енді арифметикалық тұрғыда белгілі. Екіншіден, сол жергілікті социалист елдегі бүкіл әскери үлкен шендердің барлығында Мәскеудің ықпалындағы, немесе Мәскеудің өзі лобби жасау арқылы қойған чиновниктер отырған болатын. Және де бұл жерде тағы бір айтып өтетін дүние, 100-ден астам адам қаза тауып, 500-ден астам адам жараланды, бұл ресми деректермен ғана. Әскерилердің ішінен 10 шақты адам өз-өздеріне қол жұмсаған деп келтіріледі. Және де кейінгі 80-90 жылдағы басқа толқуларға дейінгі аралықта 300 мыңға жуық адам шетел асып кеткен. Дәл сол уақыттың өзінде 70 мыңға жуық чехтар мен словактар көрші елдерге, көбінесе батыс елдеріне ауып кетуге мәжбүр болған екен. Бұл былайша айтқан кезде сол елдің демократияға деген ұмтылысын кеңес одағын жаншып тастауы. Қазіргі кезде алынып жатқан сауалнамаларда қоғам ішіндегі Чехияның, Словакияның жастары бұл жайында көп білмеуі мүмкін, бірақ олардың барлығының бір ғана түсінігінде бізге сол кезде Мәскеудің әскері кірді деп, немесе тікелей сол елдің ұлтын атымен атап, осы елдің әскері бізге кірген екен, бізді тұншықтырмақшы болған екен деп. Яғни сол кезеңдегі жара әлі күнге дейін бар бұл елдерде. Тарихтың дәл ақтаңдақтарын білмеген өзінде де, бірақ солай елдерінде сақталған. Және бұл елдердің әлі күнге дейінгі батысқа деген ұмтылысын ол арттырып тұр. Ал сіз айтып кеткенде Ресей империясы, кейін кеңес одағы, кейін қазіргі көршіміз Ресей Федерациясының өзі мемлекеттің аты өзгереді, территориясы үлкейіп кішірейеді, бірақ та көп жағдайда амбициясы сақталып қала береді. Тәкене қосып кетсем, жалпы мынау әрекеттердің барлығы де юре заң аясында олар дұрыс әрекет жасады. Яғни жаңағы Варшава келісіміне сәйкес, егер социалистік жаңағы жүйедегі елдерге бір қауіп төніп жатса, сыртқы ішкі болсын, ол одақ елдері келісімдегі жаңағы. Енді басында тұрған ол империялық амбициясы бар Мәскеудің шешімімен жүрді.
бірақ де-факто ол жерде жаңа сіз айтып кеткен екі жүзділік болды, былай айтқан кезде. Адам құқығы көптеп былай шектелді. Ал жалпы Прага көктемі Кеңес одағының болашақ тағдырына қалай әсер етті? Өте тікелей әсер етті, өйткені доктринаның өзі қабылдану сол себептен пайда болды. Осы жағдайдан кейін жалпы енді НАТО мен холодный война дейді, сол кезде мынау экономиканың тоқырауы, өйткені әскерге көп көңіл бөліне бастады Брежнев кезінде. Қару-жарақ барлығы осы тіпті бізде завод көп ашылғанмен, соның барлығы күші осы әскерді күшейтуге кетті. 1968 жылы Кеңес әскері Прагаға кірген кезде алғаш рет қызыл алаңға диссиденттер 5 адам ба, 6 адам ба ереуілге шықты. Сіздің және біздің хақымыз үшін деген ұранмен чехтарды қолдап. Бұл оқиға көп жерде болды. Кеңес үкіметінің өзінің ішіндегі диссиденттік қозғалысты күшейте түсті деп айта аламыз ба? Кейін қайта құруға әкеліп соқтырған. Әрине, әлбетте, ол одан сайын күшейте түсті. Доктрина ол 68 жылда одан кейін де күшейе берді. Ол әртүрлі элементтеріне көрініс берді. Мысалы, бізде ОВД жаңағы организация Варшавский договор, сол жерден бөлек СЭФ деген болды, экономикалық жаңағы келісімшарт. Бірақ бұлар көп күшті шығысқа жібере берді, шығыс Европа елдеріне көмекті. Бұлай қарасақ, енді Мәскеу газ құбырының арқасында жаңағылардың барлығын ұстап отыру, солар арқылы Европаға газ сату, сол кезден келе жатқан саясат қой. Ол құрал, сол шикізаттың арқасында олар ұстап тұрды. Бірақ ішкі толқулар, жаңа сіз айтып отқан, біз айтып отқан көтерілістер, олар ірісі болғанымен кішігірім, кішкентай елді мекендердің ондай толқулар көп болып отырды. Польша болсын, Румыния болсын, Венгриядағы 56 жылға ол бастауы болды. Бірақ сол бастау кейін біздің еліміздегі 86-мен жалғасты деп айтуға болады. Қысқасы, дәл сол кезде бастап кеңес идеологиясын, кеңес үкіметінің социалистік одақтардың іргесі сөгітіле бастады дейміз. Әрине. Олай болса, тағы бір бейнематериал тамашалайық, бөлімді жалғастырайық. 30 жылдан астам уақыт бұрын Германияның бірігуі әлемге жаңа дәуірдің басталған шекаралардан гөрі сенім мен ынтымақтастықтың маңызды екенін көрсетті. Алайда бүгінде Ресей мен Батыс арасындағы қарым-қатынас қайтаран қырғи-қабақ соғыстың реңін еске түсіреді. Санкциялар, ақпараттық соғыс, әскери блоктардың белсенділігі бәрі де халықаралық жүйенің жаңа текетірес кезеңіне кіргенін аңғартады. Бірақ айырмашылық та бар. 1990 жылы Еуропада үміт пен ынтымақтастық басым болса, қазір күдік пен өшпенділік күшейіп тұр. Кейбір сарапшылар бұл жағдайды жаңа суық дәуір деп атайды. Тарихтың парадоксы, кеше ғана бірігіп, бірлік пен бейбітшілікті тойлаған әлем бүгін қайтаран сенім дағдарысына тап болып отыр. Марғұлан, онда сізден бастайық. 91 жылы, постсоветтік кеңістікте тәуелсіздіктер шеруі деген терминнің пайда болған кез. Және кеңес үкіметінің сол кездегі басты мұрагері Ресейдің президенті Ельциннің құшақтарыңа қанша тәуелсіздік сыйса, сонша тәуелсіздікті алып кете беріңіздер деген сөзді айтқан кез. Дұрыс па? Мінеки 35 жыл өтті. Не өзгерді 35 жылда? Егерде Варшава келісімі шарт ұйымы 91 жылы фактілік тұрғыда өзінің өмір сүруін тоқтатса, оның құрамындағы елдің көбісі шығып кеткендіктен, кеңес одағының құлағанынан кейін 92 жылы ұжымдық қауіпсіздік жөнінде келісімге қол қоя бастады. Қазіргі ұжымдық қауіпсіздік біздің ОДКБ деп жүрміз ғой, орыс нұсқасында шарты ұйымының мемлекеттері. Яғни жаңағы Варшава шарты ұйымының аты ғана өзгерді және локациясы, географиясы өзгерді. Егер алғашқыда ол Европаға қарай бағытталған көршілес елдер болса, және кеңес одағы енді тәуелсіздік алған, бірақ белгілі деңгейде тәуелді Орталық Азия елдері Ресей және Беларусь болып отыр. Бұл екі ұйымның да егерде негізгі жарғыларын оқитын болсақ, егер осы ұйымға кірген елдердің біреуіне сырттан біреу күш көрсететін болса, бұл барлығымызға қарсы жасалынған агрессия болып есептелінеді. Бәріміз қорғауымыз керек деген шартта жазылған. Бұл жердегі ауысқан дүние социализмге қауіп төнсе деген сөз, егер осы құрамындағы елдердің біреуіне қауіп төнсе деген сөзбен ғана ауысып отыр. Бірақ бұрынғы елге қауіп төнсе ме, әлде елдегі саяси билікке қауіп төнсе ме? Бұл өте маңызды нәрсе. Енді ол жерде идеология болды, социализмге қауіп.
Иә. Енді айналып келген Ол кезде социализм жүйені сақтап қалу. ұстап тұрушы кім болды? Ол Ресей болды ғой. Иә. Қалай дегенмен де Ресей болды. Қазіргі жағдайда да ОДКБ сол Ресейдің жалпы мүддесіне. Қараңыз, ұжымдық қауіпсіздік келісімшарт ұйымының иә, жарғысы бар. Сол жарғысында жаңағы әскер енгізу шарттары айтылған. Бар. Иә. Біріншісі, Қауіп бұл төнген сырттан төнетін қауіп, сыртқы агрессия, сыртқы жау, дұрыс па? Екіншісі, ішкі терроризм мен экстремизм. Наркобизнеске қатысты тау. Иә, экстремизм мен терроризмге көп нәрсені жатқызуға болады ғой. Мысалы, оппозицияның мысалы шерулерін экстремизмге жатқызуға болады. Біз жатқыздық қой. Бұл жерде айта кетер болсақ, НАТО-ның 5-ші бабы болса, осы ОДКБ-ның 4-ші бабы бар, жаңа сіз айтып отырған. Ұқсас екеу. Иә, екеуі ұқсас. Жаңа сіздің айтқыңыз ол жерде ұқсас деуге келмейді. НАТО-ның 5-ші бабыда былай жазылған. Егер НАТО-ның қандай да бір мүшесіне шабуыл жасалса, онда ол НАТО-ға мүше бүкіл елге жасалған шабуыл деп есептеледі. Дұрыс па? Иә. Бұл соғыс жариялау, бүкіл одаққа соғыс жариялау деген сөз. Егер мысалы НАТО-ның бір мемлекетіне, Балтық елдеріне шабуыл жасалса, бұл Германияға да, Ұлыбританияға да, ақш-қа да соғыс жариялаумен тең. Мына жерде, ұжымдық қауіпсіздік келісімшартында сәл бөлек. Ең сұрап отқаным сол. Бұл айтады жаңағы сыртқы дұшпандардан сақтау үшін, және экстремизм мен терроризм дейді, экстремизмға біз білеміз кез келген нәрсені жатқызуға болады. Демек, бұл келісімшарттың мақсаты елдің тәуелсіздігін сақтау ма, әлде сол елде қалыптасқан саяси элитаны, билікті сақтап қалу ма? Бұл жерде, осы сұрағыңызға жауап берсем. Әртүрлі нәрсе ғой. Мысалы, ол елде сайлау өтуі мүмкін. Сайлау нәтижесінде билік өзгеруі мүмкін. Осы жерде жауап берер болсам, мен сұрағыңызға, бұл жерде бағытталу сәл басқаша, негізгі контекст ұқсағанымен, бұл жерде бұрынғы кеңес одағының мұрагерімін деп санап отырған көршілес елдің өзіне ұнамды саяси жүйелерді сақтап қалу стратегиясы деп айтсақ болады бұл жерде. Өйткені ол, басқа бір мемлекет армиясымен шекараңызға кірген кезде қорғаймын деген, ол кез келген әскери одақтың шарты. Ал сіздің саяси жүйеңізді жаңа ішкі экстремизм, терроризм дегенге, ол кез келген дүниені жатқызып жіберуі мүмкін. Біз кеңес одағының тарихынан өте жақсы білеміз. Мысалы, 86 жылы Алматыда жастардың көшеге шыққанын кеңес басылымдары экстремизм деп бағалады. Бұзақылар, наркомандар, маргиналдар деп келтірді. Бұл жерде саяси жүйелерді сақтап қалу мақсат. Яғни, алып елге қандай да бір осы ОДКБ-ның құрамындағы елдің ішіндегі өзгерістер, демократизация немесе батысқа бағытталу деген сияқты қадамдар ұнамай жатқан жағдайда, ол сол елдің сол кезде отырған басшылығымен келісіп, немесе басқа да бір күштермен сол елдің ішкі саясатына араласып кету механизм болып көрініп тұр жерде. Олай болса тарихи аналогия келеді. Жаңа айттық қой, кеңес одағының конституциясы 72-ші бап. Одақтың мүшелері бәрі ерікті қосылған, және олардың кез келген уақытта одақтан шығып кетуге хақы бар делінген, бірақ шын мәнінде оның бәрі өтірік болды. Олай болса, бүгінгі одақтар біз мүше болып отқан, Евразиялық одақ болсын, ұжымдық қауіпсіздік келісімшарт одағы болсын, кедендік одақ болсын, бұл ерікті одақтар ма, әлде мәжбүрлі одақтар ма? Енді заң жүзінде қарасақ, барлығы енді әрине ерікті. Егер құжат жүзінде қарасақ, кешегі Варшава болсын, бүгінгі ОДКБ болсын, бәрі ерікті. Бірақ енді шынайы де-факто бұл еріксіз шешімдер. Әрине бізде де жеке мемлекет ретінде өз мүддеміз бар, бірақ геосаяси орналасуымызға байланысты біз әрине сыртқы әртүрлі қауіп-қатерлерді бар. Сол себептен біздің жеке мүдделіктен осы ұйымның мүшелігінде отырмыз. Бірақ енді тілге тек ететін жаңағы сіз тарихтың қайталануы деп тұрсыз ғой. Сонау Чехословакияға кірген Совет үкіметі, енді ол жерде Мәскеудің әскері ғой былай дегенмен кірсе. Қазіргі жағдайда соның қайталануы біздің елде көрініс беріп жатыр. Кеше 86-та бұл бір кейс болса, кейінгі мынау қаңтар оқиғасына соның бір жалғасы ретті болды. Мәскеу дегенмен өзінің мүдделігінде жұмыс істейді. Өйткені дәл осындай қаңтар оқиғасындағы көтерілістер, толқулар осы басқа емес, ОДКБ мүшесіндегі елдерде болды, Бұл алысқа бармай кешегі Армения, Қырғыз, Тәжік қақтығыстарында ол жерде Ресейдің армиясы жалпы дипломатиясы көрінген жоқ. Армения мен Әзербайжанда, Оңтүстік Кавказда жағдай түбегейлі өзгерді. ОДКБ-ның әлсіздігін көрсетті. Ақ үйде Пашинян мен Алиев алғашқы бейбіт шартқа келісім қойды.
ақш-тың ықпалы күшейе түсті. Демек, Ресейдің енді ол аймаққа қол сұғуы екіталай. Бұл ахуал Орта Азияға әсер етуі мүмкін бе? Біз геосаяси жалпы шешімдердің, ойындардың алаңымыз Қазақстан. Қалай дегенмен, өйткені бізде ең ірі әлемдік геосаяси ойыншылардың ортасында орналасқанбыз. Бұл бірінші кезекте солтүстік көршіміз, екінші шығыстағы Қытай. Қазіргі жалпы НАТО-ның негізгі бұрын Совет үкіметіне еді, қазіргі экономикалық қақтығыстар бұл Қытаймен. Сол себептен бізде Қазақстанда ерекше аймақ ретінде қабылдануымыз керек. Бізде жалпы тікелей жаулар болмаса да, дегенмен оңтүстік өңірдегі жалпы Америка, НАТО-ның ықпалы өте үлкен бізде. Сондықтан бізде көп векторлы саясат дейді ғой, соны біз әлі де ұстанып келе жатырмыз. Қысқасы, Евроодақ пен ақш Қазақстан үшін Қытаймен ренжіспейді, Ресеймен де ренжіспейді. Солай ма, Дархан? Енді тікелей ренжіспейді деп айту да қиын, бірақ бұл жердегі бір мәселе, кезінде Наполеонның басқа да ұлы қолбасшылардың сөзі бар. Украинаға байланысты тұрақты ұстаным бар. Иә, көмек аз шығар, басқа шығар, бірақ принципті түрде олар Украина бұл Европаның елі. Сондықтан біз Украинаны талқандауға мүмкіндік бермейміз, жол бермейміз деп ашық айтады. Дұрыс па? Біз туралы сондай сөз айтылуы мүмкін бе? Әйтпесе, бізді құрбандыққа шала салуы мүмкін бе? Өйткені бір жағында жаңа Марғұлан айтып отыр, басты геосаяси қарсылас Қытай деп, Қытаймен ренжіскісі келмейді. Қалай десеңіз де, Ресей де қанша әлсірегенмен ядролық мемлекет. Ресеймен ренжіскісі келмейді. Енді, егер бізге қатысты ондай сұрақ туындайтын болса, дәл қазіргі жағдайда біз үшін батыстан келіп, үлкен көмек қолы болып келіп, бізді қорғағалы тұрған мемлекет жоқ деп ойлаймын. Біріккен ұлттар ұйымы өзінің бір ноталарын жазуы мүмкін, сонымен қалады. Ол үшін қазір геосаясат әлде 180 градусқа бұрылу керек. Мысалы 30 жыл, 40 жылдан астам бір-бірімен соғысып келген Армения мен Әзербайжан бітімге келгені сияқты тағы біраз үлкен өзгерістер, тіпті ірі мемлекеттердің бірнеше елге бөлінуі, саяси ойыншылардың орын алмасуы болған жағдайда ғана бізге қатысты қандай да мәселе өзгеруі мүмкін. Себебі білесіздер, Украинада соғыс басталған кездің өзінде Зеленскийге көптеген шетелдік саясаткерлер саяси пана ғана ұсынды. Әскери көмек ешкім ұсынбаған болатын. Ал жаңағы мен бастап келе жатқанымдай, үлкен императорлардың қолбасшыларын айту бойынша сенің географияң ол сенің тағдырың дейді. Бірақ сол географияңды тиімді пайдалана білу, ол біздің мемлекет басшылығының қолында. Егер дұрыс қадам, қарқынды дұрыс қадамдар, ұзақ мерзімді жоспарлы қадамдар жасай білсе, онда біз осы ортада ұтып та кетуіміз мүмкін. Бірақ ол әрине адами факторға байланысты билік жүйесінде. Қысқасы, уақытты ұзаққа созбай, өз еліміздегі реформаларды тез жүзеге асыру керек. Олай болса, Парасат майданына келіп, пікір салысқандарыңызға рахмет. Хабарымыз осымен тәмам. Соңында дәстүрлі цитата. Еркіндік бұл саған біреудің берген сыйы емес. Еркіндік бұл сенің өз қолыңмен алатын және күн сайын қорғайтын құндылығың. Махатма Ганди. Сау болыңыздар.